Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгінгі әдебиеттік оқу сабағымыз қызық болғалы отыр. Не туралы екенін білгілеріңіз келеді ме? Олай болса, ортағында ойнын ойнайық. Мына суреттерге қараңыздар. Бүгінгі сабағымыз не туралы болады деп ойлайсыздар? Дұрыс, бүгінгі сабағымыз өзіміздің сәби кезіміз туралы болмақ. Бүгінгі сабақта Кеңес одағының батыры, халық қаһарманының балалық шағы туралы шығармасымен танысамыз. Сонымен қатар шығармадағы сұрақтарға жауап береміз. Жаңағы айтқан Кеңес одағының батыры, халық қаһарманы кім деп ойлайсыздар? Бұл Бауыржан Момышұлы екен. Бауыржан Момышұлы туралы не білесіздер? Мына сызбаға қарай отырып, Бауыржан Момышұлы туралы әңгімелеңіздер. Бауыржан Момышұлы Кеңес одағының батыры, халық қаһарманы, әскери шенді қызметкер, даңқты қолбасшы, қазақтың көрнекті жазушысы. 1910 жылғы 24 желтоқсанда Жамбыл облысы Жуалы ауданы Мыңбұлақ ауылында дүниеге келеді. Бауыржан Момышұлы тек батыр ғана емес, жазушы да екен. Олай болса, оның жазған шығармасымен танысайық. Ұяда не көрсең. Ал енді балалар, мен сендерге мәтінді оқып берейін. Тағы бір жай ойыма оралады. Күйіз үйдің төрінде бір топ ауыл ақсақалдары жамбастай жайғасып, баппен қымыз ішіп отыр екен. Әкем тастарқан шетінде қымыз құйып отыр. Ол мені ымдап шақырды да құлағыма. Сен немене, аталарыңа сәлем беруді ұмытпа дегенім қайда? Деп сыбырлады. Мен қатты қызарақтап үйден шыға жөнелдім. Сыртта біраз тұрдым да, нық баса үйге қайта кірдім. Көпшілікке қол қусырып тұрып, «Ассалаумағалейкум, аталар» деп әр сөзді қадап-қадап айттым. Бұған әрине бәрі күлісіп жатыр. Әйткенмен мені өкпелетіп алмас үшін бәрі де бір ауыздан. «Әлейкум салам» десті. Сонан соң әр қайсысы маңдайымнан сипап мақтайды. Жақсы сөзге мәз болып, мен әкемнің тізесіне жайғасамын. Ол басымнан сипап отырып, «Жарайсың балам, үйге кіргенде әр қашан үлкендерге сәлем беруді ұмытпа, әдепті бала сөйтеді» дейді. Ал енді балалар, сұрақ менен, жауап сенен ойынын ойнаймыз ба? Онда менің сұрақтарымды тыңдаңыздар. Мәтіннің мазмұны бойынша сұрақтарға жауап береміз. Бауыржан ата қай кезін еске алды? Бауыржан ата балалық шағын еске алды. Күйіз үйде кімдер отырды? Күйіз үйде бір топ ауыл ақсақалдары отырды. Бауыржанның құлағына әкесі не деп сыбырлады? Сен немене, аталарыңа сәлем беруді ұмытпа дегенім қайда? Деп сыбырлады. Бауыржан қалай амандасты? «Ассалаумағалейкум» деп амандасты. Оған қалай жауап берілді? «Әлейкум салам» деп жауап берді. «Ассалаумағалейкум» сөзі қандай мағына береді? Алланың сізге нұры жаусын. «Әлейкум салам» сөзі нені білдіреді? Сізге де Алланың нұры жаусын.
сәлем беру нені білдіреді? Сонымен балалар, сәлем беру әдептілікті білдіреді екен. Неге әңгіме ұяда не көрсең деп аталады? Ол жөнінде балалар, сіздер үйден ойланып көріңіздер. Сонымен мәтіндегі сұрақтарға жауапты дұрыс бердік, қосымша сұрақтарға да дұрыс жауап бердік. Олай болса, өзімізді бас бармақпен бағалайық. Жарайсыздар. Мәтіндегі соңғы екі сөйлемді табайық. Үйге кіргенде әрқашан үлкендерге сәлем беруді ұмытпа. Әдепті бала сөйтеді. Ал бұл кімнің айтқан сөзі? Жарайсыңдар, бұл сөзді Бауыржан атаның әкесі айтты. Ал Бауыржан атамыздың әкесінің аты кім екен? Момаш екен. Бауыржан аталарыңыз балалық шағы туралы жазса, сіздер ата-аналарыңызбен бірге өздеріңіздің сәби кездеріңіз туралы әңгіме жазыңыздар. Сонымен балалар, бүгінгі сабақта біз не үйрендік? Бүгінгі сабақта біз Бауыржан Момашұлы туралы ақпарат алдық. Ұяда не көрсең туралы әңгімемен таныстық. Мәтін бойынша қойылған сұрақтарға жауап бердік. Мәтіннің негізгі идеясын таптық. Жарайсыңдар балалар, осымен сабағымыз аяқталды. Есте қаларлықтай күндеріңіз көп болсын. Сау болыңыздар.